Оңтүстік тынық мұхиттағы шағын мемлекет Микронезияда суға құлаған ұшақ жолаушылары түгелдей аман қалды. Лайнер қонар кезде жолақтан кенеттен шығып кетіп, суға барып күмп берген. Ол әуежайдан 150 метрге алыстап мұхитқа кіргеннен кейін тоқтады. Ал оның бортындағы 47 адам шағын қайықтармен жағаға шығарылған. Жолаушылардың ешқайсысы да жараланған жоқ, олар медициналық тексерістен өтті. Қазір оқиғаның себептері анықталып жатыр.